Аспанда қара бұлт қаптап, жаңбыр жаумай түнеріп тұрып, алуы қандай азап. Адамда сөзін дер кезінде жеткізе алмай қиналса, айтар ойы іште өлсе, нағыз азапты күйге түседі екен. Әкім Сықақ. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Сіздермен шешен болам десеңіз Айдары. Бүгінгі тақырып менің ойымша барлығыңызға қызық болып табылады. Бұл адамдардың назарын қалай өзіңізде ұстап тұру керек. Осы видео сізге кез келген аудиторияның алдында шығып сөйлеген кезде олардың барлығының назарын бүкіл сөз барысында қалай ұстап тұруға болады, сол туралы айтамын. Мүмкін болған шығар сізде өміріңізде сондай жағдайлар. Шығасыз, түнімен дайындалып келген материалыңызды айтасыз, түсіндіресіз, бірақ 2-3 минуттан кейін барлығы ұйықтай бастайды. Яғни естімей бастайды, немесе телефон шықпай бастайды, немесе сізді мүлдем естімейді, бірақ сізге қарап тұрған секілді тұрады. Ол үшін не істейміз? Егер осы сұрақтың жауабын білгіңіз келсе, онда осы роликті соңына дейін көріп шығыңыз. Аха, кеттік. Сіздерге арнайы мен тақтасызып дайындап қойдым. Ең бірінші орында сіз көпшіліктің алдына шығудың негізгі мақсатыңызды білу. Мақсат дұрыс болмай, сіз толыққанды өз ойын жеткізе алмайсыз. Сондықтан не істейміз? Ең бірінші мақсат дұрыс қоямыз. Ал мақсат дұрыс YouTube каналымдағы қалай мақсат дұрыс қоюға болады? Ары қарай кеттік. Яғни аудитория ең 3-8 секундтың ішінде шешім қабылдайды. Сізді тыңдайық па, әлде тыңдамайық па деп. Осы 8 секундтың ішінде назарын өзіңізге аударып алуыңыз керек. Қалай? Не істесек болады? Мысалы, бірінші жолы, бірінші тәсіл. Бірден қысқа. Білесіздер ме, достар, әріптестер, сіздерге мен келе жатып осындай жағдайға кездестім деген секілді. Өзіңіздің эмоцияңызды айту. Келіп отырмын. Ол бірінші тәсіл. Екінші тәсіл. Мақал мәтелмен бастау. Қанат сөзден бастау. Өлең шумақтарынан бастау. Үшінші тәсіл, және ең маңыздысы, оны мықты-мықты спикерлер қолданады. Яғни интрига. Айтатын дүниеңіздің анонс жасау. Мысалы, бұны КТК 31-ші каналы жақсы қолданады. Күшті фильмнің арасында бүгін кешкі сағат 8-де көретіндерің пәленше-пәленше жерде ұрлап кетіпті, пәленше-пәленше жанып кетті, пәленше-пәленше өліп қапты. Күтіңіздер, көріңіздер дейді. Сол секілді анонс жасау. Яғни, не істейсіз? Анонс жасайсыз. Қазір сіздер 8 минуттың ішінде есте сақтау қабілетті 4 есе көбейтудің жолын үйренесіз. Немесе алғашқы миллионды қалай 2 айда табуға болады, сол туралы айтамын деген секілді сондай интрига жасауыңыз керек. Сонда аудитория, аха, менің қалтама пайда әкелетін дүниені айтайын деп жатыр екен деп шешім қабылдайды. Келесі екінші жолы, екінші деңгей, яғни осы деңгейді дұрыс қолданып алсаңыз, келесі деңгей ол 3-5 минуттың ішінде аудиторияны сіздің айтатын ойыңызды сақтау не сақтамау, керек не керек емес деген шешім қабылдайды. Не істейміз? Ол мынау секілді. Бастапқы кезде ол міне сүңгір қайық секілді судың астында болады. Егер 3-5 минуттың ішінде сіз осы сүңгір қайықты жоғары шығарсаңыз, судың бетіне шығарсаңыз, онда сіз айтқан ақпараттың 70% оның есінде қалады екен. Ал егер сүңгір қайық судың астында қалып қойса, онда тек қана 10% ғана есінде қалады. Міне, көріңіз бе? Не істейміз ол кезде? Сол 3-5 минуттың ішінде, сіз не айтуыңыз керек? Одан кейін дүние. Айтып келе жатасыз, бастама дұрыс болды, бар назарын аудардыңыз, көз байланысын орнаттыңыз, 3-5 минуттың ішінде оларға түсіндірдіңіз, яғни олардың шынымен де пайдалы ақпарат алатынын
жетті, судың бетіне шықты. Ары қарай тағы 8-10 минуттың ішінде не істеу керек? Мысалы, сіз егер 3 тақырып алатын болсаңыз, сол 3 тақырыпты жақсылап ашқан дұрыс. Мен әрдайым айтам, 10 түрлі тақырыпты бастарына кіргізгеннен гөрі максимум 3 тақырыпты алып, соны ашып берген дұрыс. Жалпы тақырыптарды түсіндірген кезде көп адамдар, өте көп адамдар мынандай тәсілді қолданады. Ағаш тәсілі деп аталады. Міне. Бұл жерде адам бір тақырыпты алып келеді, алып келеді, алып келеді де сөйтіп, аха, мына жерде мынаны айту керек. Аха, мынаны айту керек. Содан кейін мынаны айту керек, мынаны айту керек. Жоқ, қой негізгі тақырыпқа қайтайық деп қайтадан оралады. Сосын, аха, мына жерде тағы мынаны айтуым керек еді. Қой, осында мынаны қосып кетейін, мынаны қосып кетейін. Сөйтіп, негізгі тақырыптан тағы да тармақшалар бөлініп кетеді. Бұл ақпаратты аудитория өте жай қабылдайды және күрделі болғандықтан ол есінде сақтай алмайды. Мұндай жолдан аулақ болыңыз. Екінші тәсіл көп адамдар қолданады. Өтірік соғам, көп адамдар қолданбайды, бірақ қолданады. Бұл әскери тәсіл. Айтады, орындалу керек дейді, болды. Бір нәрсені сұрақты айтады, шешу жол айтады, болды. Қалай жету керек, қандай мысал, қандай дәлел деген нәрсені мүлдем айтпайды. Бұл көбінесе әскерде бұйрық береді. Қалай орындайсыз? Әйтеуір орындау керек, болды. Мұндай тәсілде болмайды. Қандай тәсілді қолданамыз? Теппешек деген тәсіл бар, мұны көріп тұрған шығарсыз. Мұны. Тәсіл өте жақсы, тиімді, ең тиімді тәсіл. Яғни сұрағыңызды айтасыз, түсіндіресіз, бекітесіз. Келесі сұрақ. Яғни келесі сұраққа өтпейсіз, бекітпесеңіз. Бір сұрақты айтып болғаннан кейін, тақырыпты айтып болғаннан кейін бекітудің де өзінің тәсілдері бар. Бірнеше тәсілдері бар. Түсіндіру әдісі ең тиімді және ең оңтайлы әдіс. Осыны қолданыңыздар. Енді қараңыздар. Жаңа мен айттым, 70% дедім ғой. 3-5 минуттың ішінде сіз соны судың бетіне шығаруыңыз керек. Егер сол туралы толырақ мәлімет алғыңыз келсе, өйткені қысқа уақытта оны түсіндіре алмаймын. Толық мәлімет алғыңыз келсе, және де мына тепешек әдісте қалай бекітіп отыру керек, соны білгіңіз келсе, сонымен қатар тағы да қосымша пайдалы ақпараттарды білгіңіз келсе, осы алдымыздағы сенбі күні сағат 8-де 27 мамыр, оразаның бірінші күні. Есіңізде сақтаңыз. Менің шеберлік сағатыма келіңіздер. Қатысыңыздар. Сұрақтарды қойыңыздар. Әртүрлі тақырыптарды талқылаймыз. Жалпы сіздің ораторлық қабілетіңізді оятудың бүкіл жолдарын мен сіздерге көрсетіп беремін. Кешікпей келіңіздер. Аха. Қандай сұрақтарыңыз бар? Қойыңыздар. Берік мырза, уалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Сәлім мырза, Замира ханым, Наз Асановна, қалайсыздар? Марат мырза, ассалам алейкум. Тұрар мырза, қалайсыздар? Мінекей, осындай қысқадан нұсқа дүниені айтып өттім. Қолданыңыздар, айтыңыздар, таратыңыздар. Сіздің ақпаратыңыз тыңдарманға әдемі, сапалы, нақты жетсе, бұл онда менің міндетім орындалған болады. Және сіздің де мақсатыңызға қол жеткізген болып саналасыз. Сіздермен болған Алмас Ақын, оратор, мотиватор. Қосымша ақпараттарды менің YouTube каналымнан көрсеңіздер болады. Сонымен